Дезинфекциялық жұмыстардың 14-ші кезеңі аяқталуға жақын. Бүгін қаланың жауапты мамандары Алатау ауданындағы ауру ошақтар мен тұрғын үйлерге санитарлық тазалық жүргізді. Қала бойынша вирустың өршуі тұрақталғанымен дезинфекциялық жұмыстар қарқынды жүріп жатыр. Говорят, не ходите полтора часа, сидите дома, ходите с масками. Вот вышли мы с маской. Аптасына екі рет дезинфекция жасайды. Детский площадкадан көреміз, подъездарға кіріп, почтовый ящиктарға жасап атады, есіктерге кіріп жасайды. Алатау ауданы бойынша 655 тұрғын үй бар. Арнайы бригада оларды 3 күнде бір тазалап отырады. Бүгін солардың 244-іне дезинфекция жасалды. 14-ші кезеңнің 2-ші күнінде дезинфекторлар 8000-нан астам кіреберіс пен 1400-ден астам ауланы қамтыған. Ол үшін 64 бригада жұмылдырылған. Ауру ошақтарындағы жұмыс кестесі басқа. Онда залалсыздандыру жұмыстары күнде жүргізіліп отырады. Осындай тыңғылықты жұмыстың нәтижесінде ауру ошақтарының саны 38-ге дейін төмендеген. Қазір бізде 4 бригада жұмыс істеп жатыр. Алатау ауданы бойынша. Қазір данный момент біздер осы Ақкент микро ауданында дезинфекциялау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Подъездерге, мына балалардың ойнайтын алаңдардың бәрін, дескі площадкадан бәрін, сол жаңағы дезинфекция жасалып отырмыз.